Еліміздегі 3000-ға жуық, нақты айтсақ, 2847 ауыл ешбір мемлекеттік бағдарламаға енбеген. Мұны жеткізген сенатор Әли Бектаев премьер-министрдің атына хат жолдады. Айтуынша, ауыл ел бесігі жобасы 2 жыл бойы іске асып жатса да, мәселе шешілмек түгілі шалғай өңірлердің ахуалы нашарлағанын үстіне нашарлай түсуде. Тақырыпты тікелей байланыстағы тілшіміз тарқатып айтуға дайын. Жалғас қайырлы күн. Мемлекеттік қолдаудан қағылған елді мекендер саны 10 жылда 20 есе өскен. Рахмет, қайырлы күн Айжан. Өкінішке орай, сенатор солай дейді. 2010 жылы елімізде болашағы бұлыңғыр, деңгейі төмен, әлеуеті жоқ деп танылған ауылдар саны 92 болса, араға 10 жыл салып, дәл қазіргі сәтте өзің айтқан 2800-ден асып кетіп отыр. Ауылдардың басты проблемасы жұмыстың тапшылығы және өндірістің жоқтығы. Былтыр ғана агроөнеркәсіптік кешенді дамытуға барлығы 448 миллиард теңге бөлінген. Алайда соның тек 1,6 миллиард теңгесі ғана ауылды тұрақты жұмыспен қамтуға жұмсалыпты. Мұның барлығы мемлекеттік бағдарламаның жүйесіздігінен дейді сенатор. Ауыл ел бесігі жобасы бас аяғы жинақталған, түрлі бағдарламалардың басын біріктіретін, жауапты ұйымдардың жұмысын үйлестіретін, жан-жақты ойластырылған жүйелі құжат ретінде жасалынбаған. Бір қарағанда түрлі шаралардың жиынтығы сияқты. Өңірлерді дамытудың 2020-2025 жылдарға арналған мемлекет бағдарламасының бір бөлігі ғана болып қалған. Осылай деген сенатор Әли Бектаев, жалпы осындай адам саны аз, инфрақұрылымы нашар дамыған, шалғай орналасқан елді мекендер көбінесе шекара маңында дейді. Осындай жерлерде жиынтығы 1 миллионнан астам отандастарымыз тұрады екен. Ал депутаттық мандатын жуырда ғана жаңадан алған Ақылбек Күршбаев болса, шалғай өңірлерден келетін статистиканың барлығы жалған деген ойда. Сол ауылдардағы жергілікті атқарушы органдарының, яғни әкімдіктердің білген істеп отыруы цифрландырудың ауылдарға жетпеуінен дейді депутат. Ал бізде ауыл шаруашылық саласын цифрландыруда мұндай жүйелік жоқ. Басқаша айтқанда, істің басын құрап алмай, осындай маңызды жұмысты шикі жасап отырмыз. Бұл жерде қарыштан мониторингтеуге бөлініп жатқан миллиардтаған мемлекеттік қаражаттың тиімділігіне әсер етеді. Осылайша депутаттардың айтуынша, егер мәселені жылдамдатып шешпесе, проблеманың өзектілігі ұлғая бермек. Айжан, сұрарың бар ма? Иә, Жалғас, енді мәселе түсінікті. Ал депутаттар не ұсынып отыр енді осы мәселені шешу үшін? Иә, әрине депутаттар бұл мәселені де көтерді. Айтуларынша, ауылдарға жәрдемдесуден қазагро мүлдем атсалыспай шет қалып отырған көрінеді. Депутаттардың ұсынысы бойынша ауылға қатысы бар мемлекеттік бағдарламалардың барлығын ауыл шаруашылығы министрлігінің құзырына берген дұрыс болады, сонда ғана мәселе бір жақты шешіледі, дейді депутаттар. Әзірге айтарым осы, Айжан, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Жалғас.